Сәлем, достар! Сіздермен мен, Кентусик қыз деп ойнап айтамын, достар, мен ғой. Просто менде қыздың скині. Және мен Лаки Блок Про. Сәлем, сәлем, Про. Және де қыз Ерсұлтан. Бүгін скин қалып кетті. Әде мен скин бар, достар. Достар, короче, былай болды. Мен, короче, память еще еткем. Сол кезде тұрып тұрып менде бүкіл нәрсем жоқ болып кетті, в том числе Е, мен ауыл тауып алдым. Ауыл деп, біз ауылда спам еттік вообще-то. Ой, кешір. Көрмей алдым. Басында ауылда спам еткенбіз негізі. Е, кузница. Необычный өткен бізде базар бар біріншіден, а екіншіден Кім? Достар, қанша Сұлтан, дым айтпай ақ қояйын да. Рифпро, ой, Рифпро емес екен, оны Ерсұлтан қазір таяқ жейсің. Рифпро, саған енді қиынырақ табу болады маған мені. Беги, родная, беги, беги для папы, мамы. Қалай білсеңіздер, комментарий жазыңыздаршы, мен вообще былай енді разобраться етпеймін. Ей, мен, если что, не емес деймін, үй алайын өзіме или үй ала беріңдер жарты өздеріне, мен өзім салып ала саламын. Салмай, керек қылмай. Сыбыстырып. Мен ағаш сексен жоқ қой. Ей, добывать етсей, блин, Ерсұлтан. Мен О, давайте, достар, лотереяны алайық. Если қазір ну, мен фиксайдан көріп алғанмын, сразу айтып қояйын. Короче, қазір, достар, тауық шықса, курочка Джек, сол сіздер лайк басасыздар, ал шықпаса, өздері білесіздер. Да, достар, лайк басасыздар, лайк басасыздар. А, с первой попытки, достар, лайк басасыздар. Ух! Повезло, повезло. Так, мына жерде кузница бар. Мен бір үйге кірмей тұрып бірдеңені, ана үйге кірші. Сонда бірдеңе табамын. Так, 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 сундук. О, сундук бар. Сонда. О, ботинка. Біреуін өзіме алып аламын әйтеуір. Білмеймін, кімге екіншісі тастаймын. Е, маған біреу. Білмеймін, ала беріңдер барлықтарды да. Тауып алыңдар. Сұлтан, сен вообще қайдасың? Не, машина. Не повезло кому-то. Біреу. Сұлтан, сенде шанс бар. Ода не ашылмай қалды. Опа. Достар, кеш. Опа. Бізде репрока біразға отключаться ететін сияқты. Оп, репро, репро, так скажем. Достар, енді, короче, бізде былай болады. Мә, достар, мен уже тамақ ішкім келіп жатыр. Достар, мен сіздерге айттым ғой басында, необычный деп. Себебі менде изумруд бар. Так, мында кім? Мастер по инструменту. Сен ауылды Так, таба алмай қалдың. Өліп қалды, сол кезде табасың. А? Өліп қалды. Ау, оружейник. Топор, топор оружиесін ала ма, не? Принципе, Менде окей. тауық па? Аха. Болды, сундук жоқ. Достар, мен сіздерге басында необычный деген, өйткені менде уже железный топор бар, көріп тұрғандарыңыздай. Кімге железный топор керек? Бере Маған. саламын. Келіңдер, берем. Қаяқтасың? Базардан. Ha, базар. Ана базар ма сен бағана салып отқан? Иә. Достар, базарда, если что, мен өзім қолдан салдым. Мына бүкіл жительдер емес, себебі көріп тұрғандарыңыздай. Босаңдаршы, келсеңдерші. Сұлтан, сен өл қаш деймін. Сен уже заблудиться етіп қалдың, надоелсің. Жылай бересің. Қазір бам беріп тастаймын. Сен қайдасың? Мен тура неменің алдында тұрмын. Нен? Базардың алдында. Сен мына жерде қайдасың сен? Сен жаңа егінді көріп тұрмын мен хотя бы. Уже егінді де көріп тұрған жоқпын. Мен сен жаққа. Мен базардың тура алдында тұрмын. Е, мен. Әлі. Қойшы, сен қайдасың? Ой, мен тұрмын мен. В смысле? Сен жоқсың. Мен қара. Мен көріп тұрған жоқпын сен. Қара, мен қара, мен есікті қозғалтып жатырмын. Жапшы. Жоқ, қара, жапшы, есік жабық тұрсыншы. Есік жабық тұрсыншы. Қара, мен через есік ашамын. Қара, қара, қара. Көрдің бе? Көрме. Міне, а, сен міне, қара, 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 кірдім. Есік жабық тұр, мына мен кіріп кеттім. What? Ха, ұрдың ба сен? Тоқташы. Ұр, ұр, ұр. Ұрғыш. Ұра алмай. Қалай, достар? Тоса тұр, мен сені өзіме телепортировать етіп көрейін. Достар, не болып кетті? Кого? Куда кентусик? А, все, енді көріндің. Все, все. Ба? Ой, сен бір секундқа көрінді де, жоқ болып кеттің қайтадан. Офигеть. Сен шығып, қайта кіріп көрші. Ей, саған емес, саған емес, Сұлтан. Мен ба? Сұлтан, саған емес. Қайта кір. Иә, саған. Қайта кіріп көр. Сұлтан, сен тыныш отыршы, пожалуйста. Сен просто жоғалып кеттің. Е, жоғалып кеттім. Так, базарға лақтыра салам. Қашан мен? Өл, өл деймін мен саған. Өл, жай өле сал дедім. Сен мына жерге железный топор лақтыра салдым. Алып алыңдар. Қайда оружейник? Ерсұлтан бактың үстінде жүр. Какой еще баг? Мынандай бак деген бар екен ғой. Небесная кара, вы издеваетесь? Железный меч на небесную кару? Не Әйтеуір поверю. Сұлтанды көріп тұрған жоқпын мен. Да, сен сол жақта жүргенсің екен. Соңғы рет неге сен сол жақта көрінгенде, сен жоқ болып кетті сен. А, все, көрінді. Сен болсаң көрмеді. Кірсе енді. Қане? Саған емес. А, сен сондасың ба? Иә. Онда мен сенің негіңді көріп тұрмын мүмкін. Менің негімді көрсің ба? Сен кетпесең деревнядан. Сұлтан, сен кетпе деревнядан. Тауып алдың ба енді, кетпе деревнядан. Кентусик. Иә, айта бер. Мен бір бактың ішінде жүрмін, қара. Қош, қайдағы баг? Қош, қайдағы баг? В смысле, қайда жүрсің? Мен саған қазір телепортировать еткенмін. Достар, неме? Мен баг болып жүрмін, достар. Сендерге не болған? Қажа, әне, әне. Иә. Сен В смысле, в смысле, что за баг? Қайдан білемін мен? Сендер загрузка ресурсов болмай отыр. До конца Майнкрафтта шығып, қайта кіріп көріңдерші. А, былай ма? Иә. О, О, енді. жоқ, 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 шықпа, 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 мен сені көріп тұрмын. Де, лақпашы, мен сені өте алмаймын. Мен сені көріп тұрмын. Мә, ана жерде железный топорды алдың ба? А, алыпсың ғой. Алдың ба деймін железный А, топорды. сен Ай, ай, ай! Сен енді ұрып жатсың. Ударларың енді келіп жатыр. Все, жарайды, ұрма, болды. Менде железный қылыш бар. Сен аны білмес ғой, бесен. Алып беремін, сен бірінші тауып алшы бізді. What? Сен өлмейсің? В смысле, менде уже хп аз қалды. Аз қалды десем, біреу ғана кетті. Мен Е, мына жерде фермер еді ғой, фермер еді. Сен А, қандай вот. кет? Блин, Сен ана жаңа кентус иә, айта бер. Айта бер, айта бер. Жаңа ғой. Өзің жаңа сен жительдеріңді жаңа құлақ көп қылып ал, ана баг болғанда бүкілін ашып жоғалтып жүрдің. Күлкілі. Ну ладно. Жоқ, қара, мына жителіңді. Мына тұр ғой. Қалқанды. Сен қайдасың? Сен бір орында тұрсың ғой, отыра айтпашы. Қара, мен сен ұран тұр. Е. Келдім орын. На, на тебе, на тебе, на тебе. What? А, сен жүре бастадың, сен жүре бастадың. Так, қай жерде дедің? Көрейік, қай жерде дедің? О, сен мен ұрып аласың. Қой, мен басқа жақта жүрмін. Иба, мынаны қараңдар, ей. Мына ходящий немеге қараңдар. Ой, Ма. ой, Басқа жақтан шығарып жүр. Ой. Ой. О, зато енді сен, может, лагать етпейсің, может, может. Лақпашы. Может, лагать етпейсің. Не, қайдан білемін. Ну да ладно. Достар, білем, прикольно отыр. Бүкілінде қатып жатыр менен басқа. Найс. Мә, достар, уже кеш батты. Е, жительдер, қорғандар, мен зомби көріп тұрмын. Давайте жительдерді қорғайық бірге. Қорғасы, қорғайық, мен деген. Теспе жительға! Менде железный қылыш. И саған топорым ғой железный. Давай, төбелес сонымен. На тебе. Ой, ой, жоқ, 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 жоқ. Ну. Норма. Достар, менде де қатып жатыр екен, оказывается. Көрдіңдер ма? Маған бір блок берші. Менде блок жоқ өзімде. Судың ішіндемін. Батып жатырмын. Колодец па? Міне, мынаның ішінде. Қазір өлемін мен. Қазір сындырып көрем. Жоқ, мен өлтірші. Сен мында емессің ғой, бір жаманы. Көрдің бе, сен мында емессің, көрдің бе? Вот, қара. Қара, сен ұрып жатыр мен, сен мында емессің, көрдің бе? Сен Сындыршы. Е, мен мына жақта жүрмін. Сол жақта жүрмін. Мен сонда болып қалса. Давай, сындырып жатырмын. Сен үшін железный қылышыммен сындырып жатырмын. Енді маған да жаңа қол салып беріңдер. Е, бізде жоқ қой, я ме, блин. Все, сындырдым. Ей, мені сен, Анау ма? сен мұзға қойын. Жоқ, жоқ, жительдарға тиіспе, утопленник какой-то. Бергелі. Жоқ, тиіспе ол жительға. Ей, ол мен братишками, братан, братан. Братаныма тиіспе, ешгул. На тебе. Неме? Төбелесетін адам таппады ма? Мә саған. Мен сені на изи өлтірем. Блин, достар, что-то. Сен қазақ А, достар, давайте қататын. нақты бұзу. Так, так. Достар, қазір бітеміз. Среди дня и ночи. Всегда день. Все. Все, енді всегда день болады. Неге? Мен сөйтіп қойып тастадым. И потом мирно болады. Кім Біраз уақытқа. Әпес, сен неме қатып жатыр. Кім алатын мені? Біз қайдан білеміз? Так, достар, көрейікші, давайте на мен бір баған осы істей ма, істемей Маған ма? келші, контузик. Қазір. Мен білмеймін қайда Мен екенін. бір қойды өліп тұрып отырмын, бірақ. Мен бірдеңе көрмекші. Может, істейді, может, істемейді. Сен де созақ келмес? Жоқ, істемейді екен. Бан көрдіңіздер ма, істемейді екен. А может, біреуді қалай да шығаруға болады, а? Сен Диоп. кімді? А, диоп деген. Диоп. А, диоп деген жай. Такие дочек лежит. Достар, мен вообще, мен, достар, бан деген мында жоқ екен, оказывается. Біреу блин, достар, кажется, бұл выживанияда осымен аяқтауға тура келетін сияқты. 12 минутта, жалко, конечно, но бүгін біз көп қызық көрдік зато. Сондықтан да сіздермен болған мен, Кентусик, және де Және Рифро. Ей, Ерсұлтан. Достар, біз үшеуміз үш жақтамыз. Может, келесі серияда мен әйтеуір дегенде скинмен болам, бірақ та білмеймін точно. Не болды? Өліп жатырмын. Өтірікші. Басым Қайдасың сен? Менің алдымда. Құмаш. Міне, Құмаш. Достар, қайтадан қайтадан лаг бола бастады. Қараңыздар. Может, ол шынымен ана жерде тұр, мен просто мені қатып тұр. Так что, достар, жарайды. Сіздермен болған мен, Кентусик. Әне, сен көріп Және де тұрмын. Риф Про и Ерсұлтан. Короче, всем здорово, пока. Пока. Ой, шошып кеттім ғой, мынау Ерсұлтан екен ғой, блин, шошып кеттім ғой, Ерсұлтан. Давайте.